Сәлем, есімім Темірлан, СДУ университеті журналистика мамандығы бойынша 4-ші курс оқып жатырмын. Work and Travel бағдарламасымен мен осы 2023 жылдың жазында барып келдім. Бағдарлама бойынша ақш-тың Нью-Хэмпшир штатында Джефферсон қаласында жұмыс істедім, Ланкастер қаласында орналастық. Job offer туралы айтып кететін болсам, job offer'ымыз демалыс паркінде Джефферсон қаласындағы Santos Village деген паркте орналасқан. Сол паркте ride operator, fast food crew, немесе gift shopта сатушы болып жұмыс істедік. Яғни позишндар өзгеріп те қалуы да мүмкін еді, себебі үлкен парк және қай жаққа көмек керек, сол жаққа жіберіп отырады. Негізі көптен көп келетін сұрақтардың бірі, қанша жұмыс жасадыңыз, не жұмыс жасадыңыз? Енді не жұмыс жасағанға жауап бердім. Қанша жұмыс жасадыңыз дегенде тек бір жұмыс, неге тек бір жұмыс? Себебі маған бір жұмыстың өзі де жақсы жетіп жатты. Себебі біз шамамен 8-ден 10 сағатқа дейін жұмыс істедік, таңертеңнен кешке дейін. Ал кешкісін өзіме және достарыма уақыт арнап, бірге неше түрлі активити жасап, кешкісін баскетбол ойнап, деген сияқты өзімнің дамуыма көңіл бөлдім. Сол үшін де бір жұмыстың өзі жақсы жеткілікті еді. Сонымен қатар өте қызық сұрақтардың бірі, сағатына қанша теңге төлейтін еді job offer'іңізде. Job offer'імде сағатына $15. Tips болған жоқ, яғни чаевые кірмейтін еді. Бірақ сонымен қатар, бірақ не дегенмен де $15 өзі жақсы деп ойлаймын. Құжаттарға байланысты негізі онымен біраз бас қатырасыз да, біраз бас қатырмайсыз да. Көбіне ол сіз тапсырған, сізге спонсор болатын агентствоға байланысты. Бірақ ең керек дейтін құжаттар тізім әрине болады. Соның ішінде қателеспесем, әрине университетте оқитыныңыз туралы, университетте оқитыныңызды дәлелдейтін құжат болады. Сонымен қатар GPA-іңіз, яғни транскриптіңіз керек болады, себебі оқу үлгеріміңіз де өте маңызды бұл бағдарлама үшін. Сонымен қатар паспорт, яғни шетелге шыға алатын паспорт болу керек. Сонымен қатар осы маңызды құжаттарды жинағаннан кейін әрине де виза керек болады. Виза үшін сіз бөлек бір уақытта интервьюден өтесіз, сәтті тапсырсаңыз, Work and Travel бағдарламасымен ақш-қа барып келесіз. Негізі көптеген job offer'лер келді. Негізі программаға қаншалықты ерте тапсырсаңыз, құжаттарыңызды соншалықты ерте сізге job offer'лер келеді. Сонымен қатар көп job offer'лер келеді. Мен кішкене кештеу тапсырғаннан кейін программаға job offer'лер ондай көп болған жоқ. Бірақ не дегенмен де менде де таңдау болды. Бірақ соның аяғында таңдаған job offer'ым сол Нью-Хэмпшир штатында Джефферсон қаласы болды. Неге ол штат, неге ол жұмыс? Маған жұмыста ұнағаны бұл үлкен парк және әрине де жұмыс істеу қызық болады деп ойладым. Сонымен қатар Нью-Хэмпшир штаты өте әдемі, табиғаттың сұлулығына өте мол штаттың бірі. Кішкене бурабайға келетін сияқты болып көрінді маған. Нью-Хэмпшир штаты, Джефферсон қаласы. Сонымен қатар климаты жақын болды, себебі мен Астана қаласында негізінде тұрамын, және Астана қаласы сәл суықтау, арасында жаңбырлы да болып жатады. Сол үшін де климат жағынан келді. Бірақ жаңбырлы дегенде Нью-Хэмпшир штаты өте жаңбырлы штат екен. Қызығы жаңбыр мол. ақш-тың көп штаттарында болдым деп айта алмаймын, бірақ не дегенмен де біраз аралап үлгердім. Соның ішінде Нью-Йорк, әрине де, Нью-Джерси, Мэйн штатында болдым. Жұмыс істеген Нью-Хэмпшир штаты, Массачусетс, бұл штатта Бостон қаласы орналасқан, сол қалада да болдым. Негізі ол кішкене стереотипке де жатады деп айта аламын, себебі өз тамағыңызға жауапкершілікті алатын өзіңіз, сол үшін де ол жерде тамақ пісіріп, өте саулы тамақ жеуге тырыстық. Шынымен де фастфуд жеуге болатын жерлер, фастфуд нүктелері өте көп. Әрине, ол жақта арзанырақ болып келеді тіпті.
бірақ не дегенмен де тамақты өзіміз пісіріп көкөніс пен жемістер жеуге тырыстық. Бұл да бір өте қызық сұрақ, себебі әркімнің қалауы әртүрлі болады. Мен негізі Нью-Йорк және Бостон қаласына жақын штат болса екен деп ойладым, себебі Нью-Йорк қаласына қыдырып, Бостон қаласына қыдырып та көргім келді. Сол үшін де Нью-Хэмпшир штаты бір жақын штаттардың бірі болды. Не нәрсеге көңіл бөлу керек? Менің ойымша сізге қалай ыңғайлы солай болған абзал, себебі кейбір адамдар климатқа үйрене алмай жатады, кейбір адамдар сол жақтағы ағылшынды түсінбей жатады. Енді әртүрлі жағдай болуы мүмкін. Тағы бір көңіл бөлетін сәт, ол штатта салық бар ма, салық жоқ па, яғни бір зат сатып алсаңыз, оған қосымша салық кассада қосылуы мүмкін. Сондай салық егер болатын болса, сіз өзіңіз ойлағаннан да көп ақша құртып қоюыңыз мүмкін. Ал егер салық болмаса, қандай баға тұр, алайын деп жатқан затыңызда сондай бағаға затыңызды сатып аласыз. Және де Нью-Хэмпширде ондай салықтар болған жоқ. Енді ағылшын деңгейіне келетін болсақ, осыған дейін программаның басталуына дейін ағылшыным жаман емес, жақсы еді, бірақ программаның соңына қарай ағылшын тілі деңгейім ондай керемет көтерілді деп айтпасам да, күнделікті деңгейде сөздік өте көп қосылды. Сол үшін де ағылшын тілі деңгейіме бұл бағдарламаның әсері өте зор болды деп айта аламын. Себебі күнделікті нейтив спикерлермен сөйлесу, әңгімелесу, әңгіме дүкен құру және де жұмыстағы, енді жұмыста көбіне қызмет көрсету саласы болғандықтан, әрине неше түрлі жағдай болуы мүмкін. Мысалы, тапсырыс дұрыс орындалмай қалады, немесе тапсырыста артық зат болып қалуы мүмкін деген сияқты. Сондай бір форс-мажорды сәттерде өзіңіз жаңағы ситуацияны хендл жасауыңыз керек. Сол үшін де ағылшыныңыз қандай да болсын, өз-өзінен іштен шығып кетеді. Сол үшін де ағылшын тілі деңгейіңіз тек мынандай сөздік жағынан, тек грамматика жағынан дамып қана қоймай, осындай тез ойлануды талап ететін сәттерде өзіңізге керемет бір пайда береді. Енді кіріс пен шығысқа келетін болсақ, жалпы бағанағы атап өткендей спонсорларға байланысты, бірақ мен өзімнің тәжірибемді айтып кететін болсам, менде шамамен 2-3 миллион теңгедей кетті бұл бағдарламаға қатысу үшін. Оның ішіне бағанағы спонсорға төлейтін ақшаңыз кіреді, тағы да басқа құжаттарға байланысты ақшалар болуы мүмкін. Және де әрине ұшақ билеті, ол да арзан емес. Және қайтар кезде бұл соманы ақтай алдым әрине де. Егер де барада 2-3 миллион теңгедей кеткен болатын болса, қайтар кезде мен шамамен 7 мың, 6,5 мың, 7,5 мың доллардай алып келген сияқтымын. Неге сияқты? Себебі нақты есептеген жоқпын. Көбі есептеп жатады, бірақ мен ондай бір керемет есеп жүргізген жоқпын. Бірақ нақты білетінім, программа ақшасы ақталды, өзіме де қалды, шоппинг жасап та үлгердім, сонымен қатар қыдырып та үлгердім. Шамамен айтқанда осылай. Бірақ әрине де екі жұмыс жасайтын болсаңыз, сізде ондай керемет ақша табуға да мүмкіндік бар. Бірақ менің приоритетімде ол болған жоқ. Менің приоритетімде бір жұмыстың өзі де жетіп, кешкі уақытта демалыстарда қыдыру, баскетбол ойнау, басқа да басқа активитилерге қатысу, софтбол ойнау деген сияқты қызықтар болды. Сол үшін де бұл негізі жеке әркімнің өзіне байланысты. Бірақ әрине де егер сондай мақсат қойып жатсаңыз, жетуге де болатын шығар. Алдағы уақытта Work and Travel бағдарламасымен барам деп жоспарлап жатқан жандарға тілейтінім тек сәттілік, мақсаттарыңыз орындалсын. Бастысы қобалжымаңыздар, уайымдамаңыздар, тек сәттілік.